Бағдарламамызды өзге де тақырыптармен жалғастырайық. Жастар жылы аяқталуға жақын. Алда еріктілер жылы күтіп тұр. Президенттің қаулысымен келер жыл волонтерлік қозғалысты дамыту арналмақ. Осы күзде жоғары оқу орындарында оқитын студент волонтерлер үшін қаржылай да сыйақы қарастырылады. Енді ерікті жастар жасаған игі істер үшін мемлекеттен қосымша шәкіртақы алатын болады. Әзірге қазволонтер.кз сайтында волонтерлік ұйымдар мен еріктілерді тіркеу жүріп жатыр. Жылдың соңына дейін белсенді жастар еңбектерінің жемісін көріп, тіпті оқу ақысын волонтерлік жұмыс сағаттарымен де өте алатын болады. Я, расымен де мен ойымша керемет жаңалық, жақсы мотивация еріктілер үшін. Жасаған жақсылығың үшін алғыспен қоса ақы алып отырсаң, мәңгі студент болып жүре беруге де болатын шығар. Айта кетейік, қазір елімізде 50 мыңнан астам волонтердің басын біріктірген 200-ден астам еріктілер ұйымы жұмыс істейді. Ақтөбеде еріктілер екі күн бойы нәр татпай төсек тартып жатқан мүгедек қызды құтқарып қалды. Алматыда еріктілер ақыл есінен айрылған жігітті тауып алды. Аязда көлігімен халықты тегін тасыған астаналық еріктілер елді тәнті етті. Еріктілер қауымы көзінен айрылған Кирилл Терешкоға операция жасауға қаржы жинап берді. Иә, еріктілер қоғамның маңызды бөлшегіне айналғалы қашан. Оларсыз қайырымдылық науқандарын да, экологиялық флешмобтарды да, халықаралық ауқымды шараларды да елестету мүмкін емес. Тек біздің елге бұл игі қозғалыс кешірек жетті. Көбісі осы волонтерліктен бас тартады, өйткені олар ойлайды, ол маған ешқандай пайда келмейді, текке уақытымды кетіремін, мен үшін ол жаққа барып, өз ақшама барып, өз ақшамен келуім керек деп. Негізі бұл әр адамға байланысты деп ойлаймын. Менің ойымша мен волонтерстан алатын нәрсем көп, мен өзім беретін нәрсемен қараған кезде. Ең көп дегенде мен жолға ақша төлеймін, тамаққа, бір күндік тамағыма ақша төлеймін. Бірақ осы бір күннің ішінде мен көп деген адамдармен танысам, өзімнің жаңа қырларымды, әртүрлі сферадағы мүмкін мен бір жерде талантым бар шығар, соларды аша аламын. Және де осы мүмкіндіктер ол ақыдан қарағанда жоғары деңгейде деп ойлаймын. Қазақстандықтардың волонтерлікті тегін тиімсіз қызмет көрсету деп түсінуінің жөні бар. Осы уақытқа дейін елімізде мұндай қозғалыстың насихаты аз еді. Сондықтан да болар, біздегі еріктілер саны халықтың 1%-ына да жетпейді. Норвегияда бұл көрсеткіш 57%-ді құраса, Люксембургта халықтың 55%-ы еріктілер ұйымына мүше. 1990 жылы Халықаралық волонтерлер ассоциациясының конгресінде еріктілердің бүкіл әлемдік декларациясы қабылданып, онда волонтерлікті азаматтық қоғамның іргетасы, адами құндылықтарды сақтап қалудың бірден бір жолы деп қарастырды. Ресми тіркелмейтіні болмаса, елімізде талай ғасырдан бері келе жатқан ата дәстүр асардың да волонтерлік қозғалысқа саятынын айта кеткен дұрысында. Жоғары биліктің студенттердің волонтерлік қызметіне ақы төлеу туралы шешімі әрине қанаттандырады. Десе де ізгі амал қылудағы жастардың ниетін екіұшты қылып жібермейміз бе деген қауіп те туады. Қалай болғанда да өзінің қалауынан тусын, қажеттіліктен тусын, жақсылық жасап жарысудың еш әбестігі жоқ та шығар.